Айшани Даттатрея. Ол қазақ әндерін орындап, әлеуметтік желі қолданушыларының жүрегін жаулаған үнді қызы. Талапты әнші біздің қаламызда тұрады. Жан-жақтылығымен ерекшеленген Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы жайлы келесі бейне материалда толығырақ. Абайдың желсіз түнде жарығай туындысы Айшанидің ең сүйікті әндерінің бірі. Кішкентайынан музыкаға жақын болған үнді қызы бүгінде 6 тілде ән айтады. Репертуарында үнді, орыс, украин, ағылшын және француз тілдеріндегі туындылар бар. Ал Айшани үшін қазақ тілінің шоқтығы биік, себебі оның анасы қазақ. В детстве я на танцы ходила. Рисование. Мен бигеде сурет үйлмесіне де қатыстым, бірақ менің жаныма ең жақыны ән айту. Абайдың өлеңдері қатты ұнайды. Қазақтың бас ақыны жазған әрбір ән әуезді, ал мағынасы кез келген адамға ой саларлығымен ерекше. Талайды талантымен таңдай қақтырған Айшани Даттатреяның жетістіктері де жоқ емес. Жасаншының қоржынындағы алғыс хаттары мен дипломдары соның дәлелі. Ал ең үлкен марапаты бала дауысы 2019 конкурсына қатысып финалист атанғаны. Бала дауысына қатыстық. Чимкенттен, сол Чимкенттен 200 баланың ішінен Айшани орын алып, сол представлять етті, бірақ та енді ойталмай қалдық, лауреат болдық. Әлия Назарбаевнаның қолынан грамота алдық. Енді қазір кезде қазақ тіліне көшті. Қазақ тілде ұнап жүр өлеңдерді. Сол конкурстарда көбінесе қазақша айтады. Айшани айтқан әрбір ән жүрекке жетеді, өйткені ол музыканы жанымен сезініп орындайды, дейді мұғалімі Жарасбек Өтебаев. Айшани менен мен өткен жылдың 42 айынан бастап жұмыс жасап келе жатырмын. Дауысының ерекшелігі ондағы бір біздің қазақи дәстүрге сай мелизмдер өте тамаша. Өзі үнді қызы болғандықтан мелизмдері қазақ әндеріне өте үндес болып келеді. Сондықтан да қазақша әндерге бірнеше әндерді орындап жүр қазіргі таңда, және әнді айтқан кезде көбіне мелизмдері жақсы келеді. Сонымен қатар Испанияда өткен, жақында өткен жарыстарға өздерінің дауыстарын дайындап, барлығын жұмыстарымызды жібердік. Енді шешімін күтіп отырмыз. Талапты шәкірттің отбасы да өнерге жақын. Үйіндегілердің бәрі ән айтқанды жақсы көреді. Әкесі Халима Сор Даттатрея үнді әндерін орындайды. Алағасы Раджиб ән айтумен қатар гитарада ойнайды. Анасының да даусы құлаққа жағымды. Бірақ олар үшін отбасындағы ең талантты жан Айшани. Петь и так далее, это детство начинаем. По-индийски традиция. Үнді дәстүрі бойынша балалар кішкентайынан ақ ән айтуға машықтанады. Менің анамның даусы жақсы еді. Содан болар, бізде бұл өнерден кенде болмадық. Айшани қызым талантты. Маған оның ағылшын, орыс, қазақ әндерін орындаған ұнайды. Болашақта Айшани биолог болғысы келеді, ал сүйікті әндері әркез көңіл рухын көтеруге себепші. Гүлсім Нұрланқызы, Аслан Сағындық, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.